Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Biz endi İmam Navavi'nin sol hadisler 40 hadis jинағының 8-ші hadisine kelген ekanбыз. Бұл hadis matnida bulaycha keladi. An ibn Umar radhiyallohu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah ta'ala. Rawahu Bukhari Muslim. Жаңағы Омардың баласынан келеді деп келеді екен, иә. Алла бұл кісілерден разы болсын деп. Келген, өткенде айтып кеткенбіз, радиаллаху анхума тасния болу себебі екі адамға. Анху десе, замирху оған боқылады. Анхума болса, ол екеуінен боқылады, иә. Burada Омардың әкесі де қосылып кетіп отыр, әкесі де сахаба, баласы да сахаба. Burada енді Омардың баласынан деп хадис қысқаша басталып келеді. Бұның алдында толық күниясымен Аби Абдуррахман деген сияқты Абдуррахманның әкесі, Омардың баласы Абдулла деп атындарын толық айтқан. Өзі бұл хадис ғалымдарының кейбір әдеттері сондай. Бір кітаптарда хадис келтіретін болса, бірінші кездесетін болса бір сахабадан оның аты жөнін толық беруге тырысады. Келесі жолда қысқартады. Оқылуы жеңіл болу үшін. Өйткені бірінші түсіндірме беріліп кетті. Енді біз Абдулла ибн Омарға байланысты бұның алдында хадис өткенбіз. Ол кісінің бойынша қандай хадис өткен едік? Абдулла ибн Омардан бір хадис келтіреді ғой енді. Кең танымал хадис бәріне. Ол Омар әкесінен. Әкесінен, иә. Хадис Жабрил, болмаса ниетке байланысты хадис, бұл әкесінен келеді. Ал енді Абдулла ибн Омар, оның баласынан келетін мәшһүр хадис кең тараған Буниял исламу аля хамсин. Ислам 5 нәрсенің үстіне құрылған. Бұл да бір кәдімгі исламның 5 тірегін айтып кететін хадис болып келеді. Өте маңызды хадистердің бірі. Жаңағы соны біз айтып өткенбіз. Ол жерде хадис келтірген кезде Абдулла Омардан оның атын, оның баласының атында, әкесінің атында, өзінің атында толық айтып кеткен болатын. Біз ол сабағымызда Абдулла ибн Омар туралы өмір баянынан кішігірім, ол кісінің сахабаның тақуалығына байланысты кішігірім біз айтып кеткен болатынбыз. Енді бұл жерде біз хадистің мәтініне көбірек көңіл бұрамыз. Жалпы осы сахабалар бізге олар үлгі сияқты, олардың тақуалығы, олар мінез құлқы, өйткені олар адамзат баласының абзалы, пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху тәрбие көрген кісілер. Және олар абзал адамдар. Пайғамбарымыздың үмбеттерінің ішіндегі. Енді ол кісі айтады, «Анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям қала» дейді. Аллахтың елшісі айтты дейді. «Умирту» бұйырылдым. Яғни маған бұйырылды. Бұл жерде енді «умирту» деген өзі араб тілінде етістік деген сөздер бар екен, басқа тілдерде келетін сияқты. Есім сөз, етістік сөз деген сияқты, толықтауыш, пысықтауыш, баяндауыш деген сияқты қалғандары қолданатын сияқты. Араб тілінде сондай қағида бар. Жай ғана араб тілінен жайлап өтіп отқан кісілер үшін кішкене түсінікті болсын дегеніміз ғой. Енді біз етістік сөз, есім сөзді ажырата аламыз, иә? Осы көрдіңіз, есім сөз дегеніміз кез келген заттың атауы, кісінің атауы болуы мүмкін, жер атауы, мысалы кім, не деген сұрақтарға жауап беретін сөздер, олар есім сөздер болып келеді. Араб тілінде дәл солай. Кітап не? Есім сөздер. Жер, тау деген сияқты. Осындай есім сөздер болып келеді. Адам атаулары, тау, жер, қала аттары болып келеді екен. Енді етістік сөз бар. Етістік сөз дегеніміз өзі етістік бөледі, өткен шақ, келер шақ, осы шақ деген сияқты. Жаңағы осы етістіктің және де ол бір істің болғанын көрсетеді. Не істеп жатыр, не қылды деген сұрақтарға жауап береді. Одан кейін етістікті атқарушы, бір істің болуы, сол істі істейтін адам болады. Оны араб тілінде фаил, атқарушы деп келеді. Енді етістік арабтың грамматикасы мәжһулун және маълумун деп екіге бөлінеді. Фи'лун маълум, фи'л мәжһул деп қояды. Маълум деген белгілі деген сөз. Мәжһул белгісіз деген сөз. Неге ол маълум, неге ол мәжһул деп бөлінеді? Маълум деген етістіктің атқарушысы белгілі. Мысалға, дараба Ахмад. Ұрды кім? Ахмад. Ахмад белгілі. Мысалға, ол белгілі болып тұр. Ал мәжһул дегеніміз дуриба. Мысалға, ұрылды. Ұрылды, мысалға,
алатын болсақ, дуриба Саид. Саид ұрылды. Бірақ кім ұрғаны белгісіз болып тұр. Фаиля белгісіз болғанда фиалун машхул дейді. Мынарда машхул болып келіп тұр. Умирту, бұйырылдым деп жатыр. Бірақ кім айтып жатыр? Аллахтың елшісі айтып жатыр. Өзі араб тілінде мынандай қағида бар, осы жерде сәл ғана нәзік ұстап кетейік. Амрун дегеніміз талабу шей, бір нәрсені талап ету, бұйыру. Ал енді көбінесе талап ететіндер кім? Өзіңнен дәрежесі жоғары нәрсе ғана талап ете алады сенен. Егер екеуің дәрежеміз тең болатын болса, біреу оны ол оған бұйырмайды. Оны араб тілінде илтимас дейді. Бір сыйластық ретінде болатын. Ал енді өзіңнен төмен адам сұратын болса, оны сұраныс дейді. Қазақта өтініш дейміз. Көбінесе бір жазады ғой, арыз деген бар, өтініш деген бар, сол сияқты өтініш деп қояды. Сенен дәрежесі төмен адам бір істі істеуіңді сұрайтын болса, оныкі өтініш болып қалады. Сенен дәрежесі жоғары кісі сенен бір нәрсе сұраса, ол талап болады, бұйрық болады. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ешбір сахабаның дәрежесі жоғары емес. Бірақ бүкіл адамзат баласынан жоғары болған, олардың жаратушы Аллах тағала. Сол үшін бұл жердегі хадис умирту, бұйырылдым деген сөз Алла маған бұйырды деген мағына. Түсініңіздер ғой? Амарани Робби деген сөз. Раббым маған бұйырды деген сөз. Өйткені пайғамбар шариғатты өздігінен еш нәрсені ойлап, бір нәрсені халал, харам деп айтпайды. Уама янтиқу анил хава ин хуа илля вахи юха. Пайғамбар өздігінен ештеңе сөйлеген жоқ. Оған айтқан хабардың бәрі Аллахтан келген вахи болып есептелінеді. Сол үшін біліңіздер, Құранда вахи, хадисте вахи. Екеуі де вахи болып есептелінеді. Түсіндіңіздер ғой? Ол екеуі де вахи болып есептелінеді. Сол үшін хадисте сахих деп заиф деген нәрсеге қатты көңіл бұрудың өзі сол. Өйткені пайғамбарға вахи етілмеген нәрсені вахи деген айтқандай болып қаласың да. Егер хадистің өтірік хадис пен шын хадис, әлсіз хадисті ажыратпасаң. Ол сақтау жасау керектік болып қалады екен. Тіпті сондай риуаят бар. Абдулла ибн Амр ибн Ас. Бұл сахаба енді хадисті көп жазған сахаба. Аби Хурайра менен хадисті көп білетін ешкім жоқ, көп жаттаған тек қана Абдулла ибн Амр ибн Астан басқа дейді. Өйткені ол жазып жүрген дейді, жазған пайдасы. Ол кісі жазылатын сауаты болған. Және ол кісінің әдеті пайғамбардың қасында отырған кезде пайғамбар қандай бір сөз сөйлесін жазып қоятын. Бір күні оған қасында жүрген достар айтады, сенікі дұрыс емес дейді. Сен пайғамбар не сөйлесе соның бәрін жазып. Бірақ пайғамбар біз сияқты адам ғой дейді. Кей кезде ашулануы мүмкін. Тағы да басқа жағдайлар болуы мүмкін, ал сен бүкілін жазып жатсың. Мүмкін ол бізге шариғатымыз емес шығар дегендей. Оған да айтады. Осы сөзден кейін Абдулла ибн Амр ибн Ас ойланып қалады да, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи келіп осы хабарды айтады. Сонда пайғамбар айтқан уктуб дейді, жаз дейді. Аллахи Аллахпен ант етейін дейді да, сөйтіп өзінің аузын көрсетіп, мына ауыздан дейді, ақиқаттан басқа ештеңе шықпайды дейді. Енді пайғамбар болғаннан кейін, ол кісінің әрбір сөйлеген сөзі біз үшін шариғат болып қалады екен. Сонда бұл жердегі умирту деп пайғамбар айтып жатыр. Мен бұйырылдым дейді. Яғни ол деген сөз пайғамбарға Аллах бұйырды. Өздігінен істеп жатқан жоқ ол істі. Не нәрсеге бұйырған екен? Ан уқатилан нас, адамдармен күресуді. Адамдарға мен бірге айтқанда мұқатала деген және бір нәрсе соғысуды бұйырдым деген мағынасы да бар. Бір мағынасы джихад қылуды бұйырдым дейді. Енді осы жерде бір нәрсені білуіміз керек. Қитал мен қатыл сөз. Екеуінің түбірі мысалға қатыл өлтіру. Қитал өлтіру емес, не? Күресу, соғыс қылу, джихад қылу деген мағынасында береді. Яғни исламда бет жоқ өлтірілуге бұйырдым деп жатқан жоқ адамдарды. Оларға дін тарау үшін олармен күрес жүргізуге бұйырдым деп келіп жатыр. Мен адамдарға джихад қылуға бұйырдым. Не нәрсе үшін? Хатта сол нәрсе яшхаду алла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах. Яғни олардың Аллахтан өзге сыйынуға лайықты ешбір тәңір жоқ екендігіне куәлік бергендерінше, және Мұхаммед Аллахтың елшісі деген сөзге куәлік бергендерінше дейді. Яғни дін тарау үшін бұйырылған. Ва юқимус сала, және олардың намаз оқығандарынша, ва ютуз зака, және зекет бергендерінше деп келеді.
Бұл енді ең маңызды нәрселердің бірі болып келеді. Бірінші ла иляха иллалла Мұхаммад расулалла, бұл таухид. Бұл жүрек ғибадаттардың ішіндегі ең маңыздысы. Ва юқимус-сала, намаз, бұл діни ғибадаттардың ішіндегі ең маңыздысы. Ва ютуз-зака, зекет, бұл мал ғибадаттардың ішіндегі ең маңыздысы. Сол үшін осы үшеуі айтылып отыр. Әйтпесе осының үшеуін айтылып қалғаны керек емес деген мағына бермейді. Осы үшеуі ең маңыздысы болып табылады. Осы тірек болған үш нәрсені істеген адам қалғанды істей бастайды. Тірек болған үш нәрсені тастаған адам жайлап қалғанда тастап кетуі мүмкін. Қалған нәрсені тастап кету ықтималы көп туындайды екен. Енді бұл жерде аннас дегенге кейбір ғалымдар біледі, абадатул аусан, ал-мушрикун, Аллахтан бөлек нәрсеге сыйынушылар, пұттарға сыйынушылар, мушриктер деген мағына береді дейді. Және бір нәрсе есіне шығарып қоймауымыз керек. Бұл хадис Медина дәуірінде түскен. Мұсылмандардың айтқанда өз билігі өзінде және белгілі бір қуатқа ие болған сәттерінде түскен хадис. Яғни сол жерден сахабалар кейін осы хадиске амал ете отырып, ары қарай дін таратумен айналысқан. Бір жерде отырып қалмастар. Жалпы мұсылмандар күшейген кезде мысалға бөлінеді. Джихаду талабин, джихаду дафин деген сияқты. Мысалға джихад талап деген адамдарға дінді қабылдауын талап етіп отырып джихадқа шығу. Бұл дағуатқа ұқсас. Екіншісі джихад дафин, саған мұсылмандарға біреулер шабуыл жасайды, мұсылмандардың қорғану керек. Бірақ бәрінде өзінің шуруттары бар. Бәрінде шуруттар бар. Кейбір жерде мынандай бір сөздер шыққан екен, ол қателік болады. Джихадда қорғаныс джихадында шурут жоқ деп келеді. Жоқ, ода да шуруттар бар. Оғанда ғалымдар шуруттар қойған, бірақ ол жаңағы джихад талаптағы шурутты джихадда жоқ. Яғни дін тарату мақсатына шыққан джихадтағы талаптар мен қорғаныс джихадда талаптар бөлек. Бірақ бәрінде шарттар бар. Бәрінде шарттар бар. Яғни мен адамдарға осы бір ғана Аллахтың сыйынуға лайықты екенін не екендігіне куәлік бергендерінше, және Мұхаммад Аллахтың елшісі екендігіне куәлік бергендерінше, намаз оқығандарынша, зекет бергендерінше олармен күресуге бұйырылдым дейді Аллах тарапынан. Егер олар осы нәрсені істейтін болатын болса, яғни куәлік беретін болса, Аллахтың бір ғана өзі ғибадатқа лайықты екендігіне, Аллахтан бөлек нәрсеге сүйенуден бас тартса, және олар мойындаса Мұхаммад саллаллаху алейхи пайғамбарымыз Аллахтан келген елші екендігіне, және намазды оқи бастаса, зекетті бере бастаса дейді, асаму мини димаахум ва амуалахум, олар менен дейді өздерінің қандары мен малдарын қорғаған болады дейді. Яғни мұсылман болу менен мұсылманның малы, қаны харам болып шыға келеді. Инна би хаққил ислам, тек ислам хақысы бойынша ғана деп келеді. Оны біз түсіндіреміз. Ва хисабухум алаллах, және олардың есебі Аллахқа деп келеді деген. Ва хисабу алаллах таала. Бұл хадис Бұхари, Муслимде келген. Енді осы хадиске жайлап бір тоқталып өтейік. Бірінші куәлік берулері. Өйткені бұл сөзбен келген. Жалпы пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи кезінде бір кісі келіп, ла илаха иллалла Мұхаммад расулалла, онысы ашһаду ан ла илаха иллалла ашһаду анна Мұхаммад расулалла десе, оның мұсылмандығын қабылдай бастаған. Сол үшін Усама атты сахабадан жеткен хадис бойынша, ол бір соғыста болып, мушриктермен алысқан кезінде біреумен жаңағы қылышпен айқасып қалады. Сөйтіп ол жеңілгеннен кейін Усама оған қылышын көтере бастаған кезде, ол осы сөз айтады, ла илаха иллаллах деген сөз айтады. Усама ойлайды, яғни жеңілді, бағаналы бері мені алысып жатыр. Ол кезде айтқан жоқ, енді жеңілгеннен кейін айта салды. Оған ой келеді, өзін өзі қорғау үшін, өмірін сақтау үшін айтты дейді да, оны өлтіріп тастайды. Кейін осы ойымен енді өзіне сенімді пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи осы хабарды хабарлайды. Бірақ пайғамбарымыз одан осы сөз естіген кезде сондай қатты ренжиді. Оған айтады, ла илаха иллаллах деген сөз айтқан екен, оны өлтірдің ба дейді. Усама түсіндіргісі келеді себебін. Аллахтың елшісі ол өзінің қорғау үшін айтты. Ашақатта қалбаху, жүрегін жарып көрдің ба сен дейді. Сен қайдан білесің оны дейді. Сен қайдан білесің, ол өзінің қорғау үшін айтты ма, жоқ мұсылмандыққа шын кіріп айтты ма дейді. Кейін пайғамбар қайтады, сен ол ла илаха айтқаннан кейін оны өлтірдің ба деген сөзді қайта қайталайды. Енді қиямет күні сонымен дауға түскенде, ла илахамен дауға түскенде не болады жағдайың деген сияқты сөзді көп айтқан соншалықты Усама айтады, мен бұған дейін исламды қабылдамай қойған ба деген ой келді дейді. Яғни өкінгенде сонша өкінді. Қазір қабылдап, адам өлтірмесем деген сияқты ойда ғой. Яғни бұл не деген мағына береді?
бір адам ла илаха иллалла Мұхаммад расул айтқан болатын болса, біз сөзін қабылдаймыз да, исламдығына не үкім шығарамыз. Оның жүрегіндегі нәрсеге біз шаруамыз жоқ. Түсіндіңіздер ғой? Ол жүрегінде өзін қорғау үшін айтып жатыр ма, жоқ алдау үшін айтып жатыр ма, оны Алла біледі. Хисаб аллах деген сол. Есебін Алла алады. Есеп Аллахтың қасында. Сол үшін мұсылмандардың арасында мұнафиқтар өмір сүрген. Олар мұсылмандармен бірге намаз оқыды, мұсылмандармен бірге ораза тұтты. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи олардың ешбіріне тиіскен жоқ. Тіпті кейбір мұнафиқтығы анық болған болса да. Өйткені пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи хабар келетін Аллахтан кімнің мұнафиқ екендігіне. Бірақ пайғамбар қараңыздар, сахабаларын хабарлаған жоқ та. Аллах Құранда өзі анықтамайынша пәленше мұнафиқ, түгенше мұнафиқ деп айтқан жоқ. Оны сахабалар үшін Хузайфа ибн Яман ғана айтып кетті. Тізімін беріп кетті. Міне пәленшелер мұнафиқ. Білген мұнафиқтардың бар екен. Бірақ сахабалар айтқан жоқ. Неге? Өйткені адамда мына нәрсе бар. Ол бір-біріне оп-оңай мұнафиқ деген сөз айта салуы мүмкін. Мұнафиқ деген сөз мұсылман емес деген сөз. Түсіндіңіздер ғой? Мұсылман емес деген екен, адамдар оған мұсылман еместің үкімін, муамаласын, қарым-қатынасын жасай бастауы мүмкін. Бұл үлкен фитна туғызады. Бұл бір. Екіншісі, пайғамбар саллаллаху кейбір мұнафиқтар анық болғаннан кейін оларға неге жұмсақтық танытып жатқанын, мұсылманша қарым-қатынас жасап жатқанын сұраған кезде, мен ертең адамдардың Мұхаммад өзінің сахабаларын, өзінің достарын өлтіріп жатыр деген сөзін тарағанын қарамаймын дейді. Түсіндіңіздер ғой? Яғни исламды кез келген жақтан қорғау. Кез келген жақтан исламды қорғау болып табылады екен. Сол үшін бір адам ла илаха иллаллах Мұхаммад расулуллахтан сөз айтқан болатын болса, сөзменен, яғни ол өзінің мұсылман екендігін айтып жатқан болатын болса, біз оған жоқ, сен мұсылман емессің деп, сен бұны жай қорғану үшін айттың деп айта алмаймыз. Өйткені оның жүрегін бір ғана Аллахқа мәлім. Біз сыртына қарап жаңағы үкім береміз. Иә, кәлима таухидты айтты, намаз оқиды, зекетін береді, оразасын тұтады, мұсылмандардың бірге құрбан шалады деген сияқты, шалған құрбанды жейді деген сияқты сыртқы нәрсесіне қарап үкім береміз. Болды. Ішкі дүниесі менің ойымша ол мұсылман емес ау, ол кәпір болу керек, ол мұнафиқ болуы мүмкін, ол мұсылмандарды өтірік алдап кіріп алған деген нәрсе біздің шаруамыз емес. Ол жерде хисабухум алаллах, оның есебі Аллахтың қасында. Алла сақтасын. Бұл өмірде кейбір адамдардың алдында мұсылман кейпінде өтіп, бірақ Аллахтың алдында оның кафір екені анықталып, тозаққа түсетіндер болады. Ондай адамдар да бар. Алла сақтасын. Ол жайында Құранда хабарланған, ол жайында хадистерде хабарланған. Енді біз Құранда хадис бойынша оларды көбінесе не деп атаймыз? Мұнафиқ дейміз. Мұнафиқ деген сөз, яғни өзінің ішкі күпірлігін жасырған адамдар. Арабтарда, мысалға, жер асты жолын нафақ деп атайды. Туннелдерді. Неге? Жердің астында көрінбей жатыр. Нафақ. Яғни мұнафиқ сөзінің түбірі осы сөзден шыққан. Түсіндіңіздер ғой? Ол ішкі күпірін жасырып жатыр. Оның өзінің ақидасы бар. Бірақ сыртқа саған ұнайтын ақиданы айтады. Мұсылманмен жүрсе мұсылман ұнайтын ақида айтады, кәпірмен жүрсе кәпірмен ұнайтын ақидасын айтады. Ол ішінде ақидасын, өзі шын ақидасын бірақ елден жасырады. Мұнафиқ сол. Қазақша екі жүзді деп қояды. Яғни екі жолмен орта бір тұр болады. Не мұсылмандарға емес, не мынандай емес, бір орта жүреді. Бірақтан қараңыздар. Мұнафиққа берілетін жаза шын кәпірге берілетін жазадан ауыр. Шын кәпір намазыңды оқымайды, таухидыңды айтпайды, ештеңе айтпайды. Бірақ мұнафиқ намазыңды оқиды, оразаңды да тұтады, кәлимаңды айтады. Бірақ оған берілетін жаза ауыр болады. Өйткені шын кәпірді сен кәпір деп білесің де, одан не? Сақтанып жүре аласың. Мұнафиқты сен еш уақытта оны кәпір деп біле алмайсың. Мұсылман деп қабылдайсың, одан келетін зиян үлкен болады. Және олардың істеп жатқан күнәсі Аллахтың алдында да үлкен. Олар сол тірлігімен Аллахты да алдаймын деп жүрді. Аллахты алдаймын деп жүр. Сонда Аллахтың жазасы, Аллахты алдаймын дегендерге берілетін жаза ауыр болады. Инна фи даркил асфали минан нар, мұнафиқтар дозақтың ең төменгі қабатында дейді. Сол үшін бұл өмірде мұсылман кейпінде өтіп, бірақ Аллахтың алдында кафір болып дозаққа түсетіндер бар. Біз бірақ білмейміз. Біз сыртқы бейнесіне үкім береміз. Мешітке келіп жүр, 5 уақыт намазын оқиды, ол мұсылманбыз. Біз сыртқы бейнесіне қарап,
үкім береміз, ішкі дүниесін жаңа хизамалы Аллахтың алдында ғана есепке береді екен. Сол үшін жалпы мұсылманның мұсылманға кәпір, мұсылманның мұсылманға мұнафиқ деген сөз айтудан өте сақ болу керек. Енді бұл жердегі калима шахадат, куәлік беру. Енді аузына айттық қой, бір ғана Аллах Тағаланың ғибадатқа лайықты екенін. Одағы өзінің шарттары бар. Аллахтың ғибадатқа лайықты екенін мойындау керек те, және Аллахтан бөлек кез-келген нәрсенің айтқанына оған тәңірлік сипат беруден бас тарту. Сонда ғана иман толық болады. Аллада ғибадат жасаймын, Аллахтан бөлек тасқа да ғибадат жасауға болады, Аллахтан бөлек Исаға да ғибадат жасауға болады, Аллахтан бөлек әруаққа ғибадат жасауға болады десе, бұл толық иман емес. Ол иман есептелмейді. Осы жерде айтып кетейік, жалпы мушрик деген сөзді алып қарайық. Мысалға, кафір деген сөз жалпы атау. Жалпы атаудың ішінде жалқа атаулар бар, жалқа атаулар бар. Соның ішіндегі жалқа атаудың бірісі мушрик. Түсініксіздерге жалпы мен жалқа атауды түсінікті болу үшін мысал келтірейін. Мал, жалпы атау. Сиыр, қой, ешкі, жалқа атау. Бірақ бәрі мал. Сиырда мал, қойда мал, ешкіде мал, жылқыда мал. Түсіндіңіздер ғой? Сонда кафір деген жалпы атау. Оның ішінде буддист бар, оның ішінде кришнаит бар, оның ішінде христиан бар, оның ішінде яһуди бар. Яғни мұсылман емес деген сөз. Егер буддистке сен кафірсің десе, ол ренжуге қақысы жоқ. Мен оған сен мұсылман емессің деп айтып отырмын да буддистке. Сол үшін осы жерде жаңағы жалпы атау мен жалқа атауды білуіміз керек. Енді кафір деген жалпы атау, мушрик деген жалқа атау. Мушрик деген кім? Мушриктің сөзбе-сөз аудармасына келейік. Мушрик аудармасы серік қосушы. Яғни тағы да бір ортақ қосушы. Яғни сұрақ туады, кімге серік қосушы? Қалай ойлайсыздар? Мушриктер кімге серік қосады? Аллаға. Яғни бұл деген сөз, мушрик деген сөз Алланы мойындайды деген сөз. Түсіндіңіздер ғой? Мушрик деген Құдайды мойындайды деген сөз емес. Мойындамайды деген сөз емес. Бұны айтып жатқан жерім, өйткені біз бір кісілермен кездескен кезде, енді олар кейбір сөзімізді енді сәл біреуге жақпай қалсаң, сөзіңе айтыр, несін қосып, аштықсын қосып, үрпитіп жүреді ғой. Қазақтың бәрін кәпір деп атсың, қазақтың бәрін мушрик деп атсың деген сияқты сондай сөздерді кездесіп қаламыз. Бірақтан олардың бір істеп жатқан күфір ісінен, ширк ісінен қайтарып айтамыз, бірақтан қазақтың бәріне біз кәпір, мушрик деп үкім бергеніміз жоқ. Енді осы жерде отырған бауырларымыз ішінде мен Қарағандыға келгеннен бері қасымда жүргендер бар шығар деп ойлаймын. Сондықтан қазақтың бәрі болды кәпір, мушрик деп ешкімге үкім берген жоқпыз. Сонда олар кейбір сөздерді толық түсінбеуге байланысты үкім берген болуы мүмкін. Бірақ ширк күнәсін ширк деп атамасақ, күфір күнәсін күфір деп атамасақ, онда адамдар қалай сақтанады одан? Түсіндіңіздер ғой? Егер біз күнәні күнә, сауапты сауап деп айтамасақ, онда олар қалай оны ажыратады? Сол үшін амалдарға ширк күнәсін ширк деп атау беруіміз, соны істеп жатқанға ширк күнәсін істеп жатыр деген атау бергеніміз, күфір күнәсіне күфір деп атау бергеніміз, соны істеп жатқан адамға күфір күнәсін істеп атау бергеніміз, ол жеке адамға үкім бергеніміз емес. Біз оның, яғни халықтың күфір мен ширкті ажыратып одан бойларын алыс ұстасын деген мақсатымыз. Бұл есептелінеді. Енді бұны айтайын дегенім, бір жерде болған кезде сонда бір кісілермен кездесіп қалдық, бірақ олар енді ар жағында елге деген жанашырлықтары бар шығар. Бірақ діни сауатының төмендігіне байланысты олар бізбен дауласуға келді. Сонда сендер дейді, әрбір істе қазақтың бәрі мушрик, әркім мушрик айтасыңдар, ол дұрыс емес, сендер мушрик сөзін дұрыс түсінбейсіңдер деді. Сосын мүмкін бір не айтатын бар шығар, онда біз дұрыс түсінбейтін шығармыз, онда не деп сұрақ қойдым. Мушрик дегеніміз Аллах Тағаланы мойындамайтындар, Аллахтың бар екенін мойындамайтындар, және өзге нәрсеге сыйынатындарды мушрик деп атаймыз деді. Аллах жоқ дейді, бірақ Аллахтың орнына басқа нәрсені құдай қылып алған деген түсіндірме берді. Сосын айттым, енді сен осы түсіндірмеңе Құран, хадистен дәлел әкеп берші. Әкеп бере алмады. Бұл өзінің ойы болып қалды. Түсіндіңіздер ғой? Бірақ Құран, хадисте келген мушриктер, олардың бәрі Аллахты мойындайтындар еді. Өйткені сөздің мағынасының өзі мушрик, серік қосушы. Кімге? Аллаға. Ондай болса мушрик Құдайды мойындайды, бірақ Құдайға
мойындаған Құдайдың қасында өзге нәрсеге сыйынады, Аллахқа сыйынғаны сияқты осыны ортақ қосу деп атаймыз. Түсінікті ғой олай? Иә? Сәл бір егер түсініксіз жер болса, сұрасаңыздар болады. Тура осы тақырыпта. Өйткені енді мына жерде Аллахтың разылығы үшін ілім іздеп жүрген бауырларымыз деп ойлаймыз. Кейбір жерлерде сөз аманатын дұрыс жеткізбей қалу қағидалар бар, болды, пәленшені мүшрик деп үкім берді деген сияқты оқымау үшін. Ширк күнәсін ажырату мақсатында айтып отырмыз. Мүшриктер Аллахты бар дейді. Мүшриктер Аллахқа ғибадат істейді. Мүшриктер Аллах Тағаланы сүйеді. Бірақ олардың ол Аллахты мойындағандары, ол ғибадаттары, ол махаббаттары Құдайдың алдында қабыл болмайды, өйткені ширк күнәсін істеген үшін. Өйткені ширк күнәсі бүкілін жойып жібереді. Бүгін Алла Тағала Құранда «Инна ширка ла зулмун азим» үлкен зұлымдық деді, үлкен әділетсіздік деді. «Инна Аллах ла яғфиру ай юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша». Аллах өзіне ширк қосқанды кешірмейді, одан төмен, одан басқа күнәні кешіреді деген. Сонда бұл ауыр күнә. Енді бұл өте ауыр күнә деген үшін халық білу керек. Бұл не сондай? Оған немқұрайды қарау болмайды, түсіндіңіздер ғой? Ең үлкен күнә не деген сұрақ қойық шариғатта? Оны мұсылманның бәрі білу керек. Өйткені ол Құранда өте көп айтылды, өйткені ол хадисте өте көп айтылды. Хадисте ең үлкен күнәні тізіп айтқан кезде бірінші әл-ишраку билла, Аллахқа ширк қосу деп келеді. Құранда да келгенде инна ширка ла зулмун азим, ширк қосу, Аллахқа ширк қосу үлкен зұлымдық деп келеді. Бұл ең үлкен күнә, ең ауыр күнә, Алла кешірмейтін күнә. Ол адамда сұрақ туы керек та, субханалла, Аллах кешірмейтін күнә. Бұл не күнә? Мен сақ болайын, зерттейін деген ой туы керек. Оған немқұрайды қарауға болмайды. Пайғамбарлардың бүкілінің міндеті де осы еді. Осыған шақырған болады. Бір ғана Аллахқа ғибадат етуге шақырды. Ол жайында да аяттар, хадистер көп. Олақад баъсна фи кулли умматин расулан ан яъбудуллах ваджтанибу тағут. Бүкіл халыққа, бүкіл үмбетке біз пайғамбар жібердік. Бір ғана Аллахқа сиынып, тағуттардан сақ болу үшін. Тағут дегеніміз Аллахтан бөлек сиынатын бүкіл затқа берілетін атау. Біреу Исаға сиынып жатса, оның тағуты Иса. Біреу әруаққа сиынып жатса, оның тағуты әруақ. Біреу жынға сиынып жатса, оның тағуты жын. Осы жынға сиынудан, әруаққа сиынудан, Исаға сиынудан бас тартып бір ғана Аллахқа толық сиынбайынша, ол мұсылманшылықты түсінген адам болып есептелінбейді. Мұсылманшылықты түсінбеген адам болмайды. Сол үшін бұған немқұрайды қаралмайды. Жай денеге, жүрекке қатысты емес, денеге қатысты аурулардан қорқады. Қазір спид десе, енді бір замандағы бір жаман аурулар. Спид ауру өте ауру, жаман аурулардың қатарына кіргендіктен, одан жазылу айтқанда мүмкін емес болғандықтан, ол туралы брошюраларды, басқаларды өте көп таратады, дұрыс па? Больницаға барсаңыз, қан алдыратын жерге барсаңыз, стол үстінде тұрады спид. Неден жұғады, неден жұқпайды. Больницаға барсаңыз, басқа бір мекеге сол қағаздар тұрады, адамдар алып, бұл туралы оқып үйренеді бір-бірінен. Сөйтіп, неден спид болып қалуы мүмкін, неден спид болмауы мүмкін. Спидтен сақтану жолдары. Спид неден жұғады, спид неден жұқпайды. Оны біліп жүр. Қазір біреуді тоқтатсаң, спид туралы ауру естігенсің бе? Естіген жоқын айтпайды. Естіген дейді. Қандай ауру? Жаман ауру дейді. Неден жұғады? Бәрі айтады. Төсектен жұғады. Бірден айта бастайды. Сол күйінде. Жұқпау үшін не істейсің? Резинге сатып аламын дейді. Түсініп отқан шығарсыздар. Айтады. Яғни күнәға бәрі барып алыр, бірақ ол оның қандай ауру екенін білді, неден жұғатынын білді, қандай сақтану екенін білді. Бұл туралы хабар бар. Бірақ ширк одан ауыр. Өте ауыр. Ол не күнә екен? Не істесең ширк болатындығын, одан қалай сақтану керекін білу өте маңызды. Сол үшін еш уақытта Аллахқа ғибадат болып есептелінбейді, адам серік қосу күнәсін тастамайынша. Енді бізде қоғамда кісілер ренжиді. Бұны айтпа, үйтпе, радикальный болма деген сөздер естіп қаламыз. Яғни сенің жақсы уағыздарың көп, ата-анаға құрмет деген уағызың бар, сенің зинақорлықтың жаман екен туралы уағызың бар.
балалар тәрбиесіне байланысты уағызың бар, әдемі уағыздар көп. Бірақ сен мына тақырыпта радикальный болмасайшы, айтпай ақ қойсаңшы. шынымен айтпай ақ қойсаң, сен өзің үшін өте жақсы болар еді дейді, келешегің үшін. Әруаққа сыйынба, моланың басына барма, палаштырма деген қатты айта берме. Сен үшін қиындық туады дейді. Онда не үшін ілім алдық деген сұрақ туады. Аллах ілім егелерінен уже серт алған. Ілім алудың жолы қиындығы сол, түсіңіздер ғой бауырлар. Ілім ала бересің, бірақ таратуды қиын. Өйткені сен Аллахқа алдың, сен мен Аллахтың алдында уже серт бар. Жеткіз, жасырма дейді. Жарайды, іштен кетпейді. Жарайды, іштен кетпейді. Жарайды, іштен кетпейді деп елдің бес тоқашын орап алумен ғана ілімін жинаған болатын болсаң, жесіне барып желкеңді шығарып, қырқына барып қарын шығарумен ғана шектелген болатын болсаң, онда бұл ілімнің қадірі жоқ. Ол ілім сені қияметте құтқаратындығы не ғайып ол? Алла біледі. Оны айтпаған екен адамдар сақтанбайды. Спид туралы айтылмаған екен адамдар спид турға көп түсуі мүмкін болған сияқты, ширк туралы айтылмаған адамдар ширкке көп түсіп кетуі мүмкін. Оны ширк деп, шиқылдай беру деп айтуда артықшылық болады. Өйткені пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям және біздің пайғамбарымыз және бүкіл пайғамбарлар осы нәрсеге бұйырған өте бір маңызды нәрсе. Меккеде қайта осы тақырып өте көп айтылған. Намазға дейін келгенше қандай көп айтылған тақырып болады. Сондықтан жаңағы куәлік беруі бір ғана Аллахтың ғибадатқа лайықты екенін білу. Біз бұрында ла иляха иллаллахты түсіндіргенбіз екен. Грамматикалық та бөліп түсіндірдік, басқа да түсіндірдік. Жалпы мағынасы ла иляха, сыйынатын ешбір тәңір жоқ. Яғни сыйынуға лайықты ешбір тәңір жоқ. Бар, біреу тасқа сыйынып жатыр, біреу күнге сыйынып жатыр, біреу аруаққа сыйынып жатыр, Исаға. Олар ғибадат жасауға лайықты емес. Не пайғамбарың, не періштең. Ғибадат жасауға лайықты емес. Иллаллах, Аллах қана лайықты. Сонда бұл сөздің мағынасы Аллахтан өзге сыйынуға лайықты ешбір тәңір жоқ деген сөз. Бихаққи. Аллахтан өзге сыйынатын зат жоқ деген ғана мағына емес. Өйткені Аллахтан бөлек сыйынатын зат көп қой, толып жатыр. Сыйынып отыр ма елдер? Кім неге сыйынбай жатыр? Соңғы кезде құрбақаға да сыйынып жатыр ғой. Көріп жатсыздар, феншуй дей ма, не дейді? Бұрын жоқ етін. Бұрын жоқ етін ондай нәрсе, дұрыс па? Вообще қазақ халқы ол құрбақаға бір берекелі әкеледі деп, оны аузына тиын тістетіп, қасына қойып, ондай нәрсе болған емес. Өйткені елдің елге, жердің жерге араласуына байланысты келе береді. Амр ибн Лухай араб жазирасында ең бірінші ширкті алып келген сол. Сосын дозақта ең қатты азап көретін сол. Барып та шетелге шығып, сояқтан барып олардың сыйынып жатқан тастарын көріп, қызық көріп, арабты алып келді. Содан көбейді, шарт кетті. Дұрыс па? Түрік халқында көз моншақ деген бар, көрген шашы шиша. Ақ, көк. Бірақ ол түрік халқында болған емес. Түрік халқы еш уақыт ондай нәрсеге сыйынған емес. Қытай деген өлдіріп жасап жатыр, қазір бәр жерде тарап кеткен. Магазинге кірсең сол, гостиницаға кірсең сол, машинаға кірсең сол, бәр жеріне сол. Біз түрік ғалымдармен жолыққан кезде сұрадық, бұл не себептен? Халық қайтамыз дейді, бірақ тоқтамай жатыр дейді. Өйткені адам баласын сәл ескертпесең, ол күнәға түсіп кетудің мүмкіндігі бар екен. Сол үшін ла иляха иллаллах, Аллахтан өзге сыйынуға лайықты ешбір тәңір жоқ. Мағынасын жақсы білу керек. Мағынасы білген екен адамда амал болады. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям осы сөзді Абу Жахилге айтқанда, араб қой, олар арабша түсінеді. Абу Лахабқа айтқан кезде, басқа да араб мушриктерін айтқан кезде, олар бұл сөзді айтпай қойды. Түсінбейміз деп айтқандықтан емес, олар мағынасын түсінді, айтудан бас тартты. Неге? Өйткені бұл сөзді айтса, олар өздерінің сыйынып келе жатқан Лат, Узза, Манат деген және де басқа тәңірлерден бас тарту керек еді. Лат, Узза, Манат деген бұлардың өздерінің аталары, қажылыққа келген адамдар күтіп алып, шығарып салып, тамақ істеп беріп жүрген адамдар қайтыс болғаннан кейін соған сыйынды, мүсін тастарын қойып. Бітті, мен ата бабама сыйынбаймын. Бір Аллахқа сыйынам деп сөз еді. Сосын олар келді, біз бүгін сыйынған нәрсені тастап бір құдайға сыйынып кетейік па, ақылға сыймайды деп олар қарсы шықты, ол мағынасын білді. Енді бізде оның мағынасын білейін, бірақ айтып жатырмыз. Ла иляха иллаллах. Құр айтпау керек, оның мағынасын түсіну керек. Оның мағынасын түсіндіріп алу керек болады.
Егер сіз нотариуске баратын болсаңыз, бір договор жазсаңыз, машинаңызды сататын болатын болсаңыз, ескі ақ машина болсыншы, тек Жигули болсын, Нива сататын болсаңыз, қағаз толтырғаннан кейін пәленшеге доверенность беріп жатсаңыз, сізге нотариус қағаз шығарады да, ознакомьтесь дейді. Оқыңыз дейді. Түсінсеңіз, қол қойыңыз, оқыдым, ознакомлен деген сияқты. Ертең нотариус жауап бермейді сен оған. Қол қойдырып алады, дұрыс па? Оқыдым, түсіндім деген сияқты. Қаншаға сатып жатсың, қаншаға ақша беріп жатсың, кімге қанша уақытқа жылға беріп жатсың, болмаса полный сатып жатсың ба, жоқ әлде оны доверенностьпен беріп жатсың ба, соның бәрі жазылады. Кімнің атынан, кімге беріп жатыр, қарап, ойбай, нарда менің бір фамилиям, бір әрбір дұрыс болмай қалды деп айтасың. Сол күйінде. Ал енді сен жәннатқа кіру үшін. Бұл сөз жәннатқа кіргізетін сөз сен. Бұл сөз сен дозақтан сақтайтын сөз сен. Бұл нотариустың жазып берген сөзінен көп емес. Бұған көңіл бұру керек. Сен машина Нива емес, жәннат алайын деп тұрсың. Субхан. Сен проблемадан құтылған емес, сен дозақтан құтылайын деп тұрсың. Сол үшін бұл сөзге мән беру керек. Пайғамбар осы сөзді делік айтты. Я юханнас, ей адамдар, қулу, айтыңдар, ла илаха иллаллах. Ла илахтан сөз айтыңдар, туфлихун, болды, құтыласыңдар. Дүниенің проблемасынан ақыреттің проблемасынан құтыласыңдар. Пайғамбар ол сөз бізге де айт деген сөз. Біз де сол сөзді айтуымыз керек. Құранда айтады, фә'алам аннаху ла илаха иллаллах. Біл, ілімін біл дейді. Мағынасын біл, ла илахтан сөзін дейді. Ондай болатын болса, біз айтып жүрген сөзіміз мағынасына көңіл бұруға тиістіміз. Атам мұсылман, апам мұсылман деп жай ғана жалқаулық жасауға болмайды. Біз өзімізге керекті қанша информацияларды алып жүрміз дүние істерінде. Адамға жақындау үшін қанша информациялар аламыз. Аллахқа жақындататын сөздің информациясын білуге ұмтылмау, ол әлбетте дұрыс іс болмайды. Сондықтан бұл жерде кейбір имамдар, болмаса кейбір молдалар, кейбір ілімдерінің халықты ақиқатқа шақыртқан кезде оларға құр ренжіп қана қоймастан не айтып жатыр екен, осы сөздің мағынасын біз де бір үңіліп қояйықшы деген сөз керекті болады екен. Яғни олардың куәлік бергенінше олармен күресуге бұйырылдым дейді. Бірінші бір ғана Аллахтың сенен лайықты екенін мойындау керек. Екінші, Мұхаммад Расулулла, Мұхаммад біздің пайғамбарымыздың аты, Аллахтың ол кісіге иелік пен сәлемдер болсын, Аллахтың елшісі екенін мойындау. Ол Аллахтың елшісін мойындау деген екен, бұған дейінгі бір сабақта айтып кеткенбіз. Тасдиқу фима ахбара, пайғамбар мойындаған екен, сен айтқан сөздерінде мойындау керексің, растауың керексің. Пайғамбардан бір хабар жетті ма, хадис жетті ма, соны растап керек болады екен. Таату фима амара, бір нәрсеге бұйырған болса бойсынасың. Иштинабу ма наха анху зажира, бір нәрсе қайтарған болса қайтасың. Ла яъбудуллаха илля бима шар'a, пайғамбар үйреткен нәрсемен Аллахқа ғибадат етесің. Пайғамбарды әкеңнен шешеңнен артық сүюге тиісті боласың. Оның сүннетімен жүруге ұмтыласың. Сол үшін ла илаха иллаллах деген сөз бірінші сөз бізге бір ғана Аллахқа сыйынып, Аллахтан өзге нәрседен, ширктен бас тартуға бұйыратын болса, Мұхаммад Расулуллах деген сөз пайғамбар Мұхаммад сүннетімен жүріп, оның сүннетіне қарама-қайшы болған кез келген бидағаттан алыс болуға бұйырады. Ла илаха иллаллах деген адам бір ғана Аллахқа сыйынамын десе, Мұхаммад Расулуллах деген сүннетпен жүремін деген сөз. Ла илаха адам ширктен алыс боламын дейтін болса, Мұхаммад Расулуллах деген сөз бидағаттан алыс боламын деген сөз. Осы сөз айтқаннан кейін өзі діннің сонымен дұрыс болады. Кім-кім осы сөздің мағынасын шын түсініп, ықыласпен, ілімін біліп айтса, ол кісінің қалған құлшылықтары түзеле бастайды. Кім-кім алғашқы исламның кіріспе осы сөзін білмесе, қалған құлшылықтары минус кете бастайды. Сондықтан исламның басталуы осы сөзбен, исламға кіру осы сөздермен. Оны түсінген кезде қалған нәрсені түсінуде адамға оңай бола бастайды екен. Бірінші тақырыпта түсініксіз болып қалатын болса, келесі тақырыпта түсіну оған қиын болады. Ва юқимус салах, және намаздарды оқуларын. Біз енді намазды оқулар деп аударып жатырмыз, бірақ бұл қысқа аударып қалды. Бірде иқаматус салах, яғни арабтың қама яқуму деген сөзден шыққан тұрды, тұрады. Юқимус дегеніміз тұрғызу. Тұрғызу дегеніміз, бұны алда айтқанбыз, құр намазды оқып қоймастан керекті дәрежесінде оқу. Шариғат қалай бұйырды, қай уақытта бұйырды, намаздың алдында дәрет алуға бұйырды ма, дәретін алу, намаздың сыртқы істеріне көңіл бұру, намаздың ішкі істеріне көңіл бұру, онда оқып жатқан дұғаларыңа көңіл бұру деген сияқты мағынада осының бәрі кіреді. Яғни намазға көңіл бұр деген сөз. Қалай болса, солай оқи салма деген сөз. Аллах үшін оқып жатқаныңды біл.
Және оны шаман келгенше дұрыстап оқуға тырыс деген сөз. Барынша. Бұл намаз біздің дене құлшылықтардың ішіндегі ең төресі. Бұған дейін намаз жайында қанша нәрсе айтып кеттік. Енді осы жерде және бір нәрсе айтып кетейік. Өйткені burada адамдармен соғысқа берілген кезде мынандай бір ой туып қалуы мүмкін. Намаз оқымаса, онда соғысамыз. Туып қалуы мүмкін ғой, дұрыс па? Онда ой туып қалуы мүмкін. Және айтып кетейін, бірақ біз сабағымыз басында айтып кеттік. Бұл хадис мединалық хадис. Аяттардың мединалық, меккелік деп бөлінген кезде мәні болған сияқты, хадистердің меккелік, мәдиналық дегенде де мәні бар бөлінуінің. Түсіндіңіздер ғой? Мәнісі бар. Жалпы халықтардың, яғни деңгейін, ахуалын ескеру деген сөз. Бұл жерде өз намазға байланысты, енді Қазақстан жерінде кейбір даулар туындады. Біз оған кішігірім ғана тоқталып кетейік. Намаз оқымайтын адамға үкім беру. Кәпір ма, кәпір емес па деген нәрсесінде. Намаз оқымайтын адамның сойған малын еті желме ма, желінбей ма деген мәселеде дау туды, дұрыс па? Жалпы негізі бұл даудың туымағаны өте абзал болатын еді. Өте жақсы болар еді. Бірақ кей кезде шайтанға да кейбір істер керек. Шайтан ұйықтата алмаса асықтырады. Сөйтіп осы мәселені көтерді да, айтқанда дағуатқа елеулі кедергісін жасады. Елеулі кедергісін жасады. Әйтпесе, осы жекелеген адамға осы нәрсені айтпай тұрған кезде, бұл мәселені көтермей тұрған кезде, бұндай сөздер, тіпті ilgari кеткен қазақ зиялыларының ішінде күфір сөзімен адамды қорқытып исламға шақыру, Шәкәрім абайларында кітаптардан кездесіп қалады. Бірақ олар туралы ешкім айтқан жоқ ондай әңгіме. Бірақ кейінгі кезде бұл айтқаннан кейін бұл жастардың арасында шектен шығушылық пайда болды. Ол қоғамда тек қана адамдар емес, мұсылмандардың екіге бөлініп кетуіне алып келді. Екіге бөлінгеннен кейін әрқайсысы өзінің дәлелін алып келемін деп дауласты да намазға шақыру қалып кетті. Намаз оқымағанға үкім берумен айналысып кетті. Түсіндіңіздер ме? Мақсат негізі намазға шақыру еді адамдар. Енді намазға оқымағандарға үкім берумен айналысып кетті елдер. Сөйтіп қай топ өзімен келіспей қалатын болса, біреусін мурджия, біреусін хавариж деген сөзбен таңып, сөйтіп бір-біріне кедергі жасай бастады. Енді бұл тақырып негізі үлкен шейхтар бізге өсиет еткен сияқты, отырып ойлата штағалу деген сияқты, одан нас бұл тақырып айналыспаңдар, тастаңдар ол мәселені, халықты дағуат жасаңдар деген үлкен шейхтардың сөзі бар еді. Солай істегің ақып келеді. Бірақ бұл тақырып жиі орала беруге байланысты кейбір жерлерде қаттылықтарды көріп қалдық. Намаз оқымаған адамға үкім беріп, оның дүниесін халал етіп алу, сойған малдың етін жемей қойып бір дау-дамайдың туып кетуі. Өйткені бір адамға кафірді үкім берсең, ар жағында бірнеше проблемалар және тұрады. Дұрыс па? Сен бір адам кафірді үкім беретін болсаң, онда ол қызына уәли бола алмайды. Қызын онда сыртын алып кетіп, басқа танымайтын біреуге уәли қылып алып, неке қидырып кетуге болады. Оған жаназа шығарылмайды деген сияқты. Оның сойған малының еті желінбейді. Оны мұсылманның қабіріне қоюға болмайды. Оны кебіндеуге болмайды. Оны жуындыруға болмайды. Оған дұға қылуға болмайды деген сияқты көптеген сәлем берсе, сәлем, мұсылманша сәлем қайтарған болмайды деген көптеген нәрселер шыға бастайды. Ал адамдар енді бір-біріне араласып өмір сүріп жатқан екен, осы істер көрінген екен, ол ашық біліне бастайды, дұрыс па? Енді өзін мұсылман деп ойлап жүрген бір адам, діннің ісінен бейхабар, кімістен мұсылманбыз ғой деп жүрген адамға сыртынан келіп сен үкім беріп, оны айналып өтіп сен кафірсің деп, оның тамағын жемей, оған сәлем бермей, қызын алып кетіп сырттан жүргеннен кейін дау туа ма, тумай ма? Туады, дұрыс па? Және ең өкініштісі, ол қызды алғаннан кейін, пайдаланып және тастап кетіп жатқаннан кейін, әке-шешесі қайран қалып отыр. Бұл тірліктерге. Одан келіп исламға кейбір нұқсандар, кірлер түсіп жатыр. Сол үшін бұл мәселеде айтқанда өте анық мәселесін анықтап біліп алулары керекті еді. Енді бұл намаз оқу мәселесі. Намаз оқымаған адам жағдайы кім деген мәселеде. Ғалымдардың арасында бұған байланысты пікірлер бар дедік.
сахабалардан, болмаса басқалардан байланысты жалпы умум сөздерде келеді. Ман тарака сала фақат кафара, кім намаз сақ болмаса кәпірлік істеді деген сияқты. Алиден жеткен сөз болмаса, Омар ибн аль-Хаттам жеткен сияқты. Ла хазза фил ислам ман тарака сала, намаз сақ адамның исламда үлесі жоқ деген сөздер. Болмаса пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи өзінің хадиске келген әл-ахду лази байнахум ас-сала, біз бен олардың арасындағы серт намаз, ман тарака фақат кафара, кім оны тастаса кәпір болды деген хадистер. Осы кәдімгі зохир мағынасы кәпір болды деп келетін. Болмаса ма байна ражули ва байна ширк вал куфри тарку сала, кісі мен күпір ширктің арасындағы тұрған нәрсе намаз деген сияқты. Осы сыртқы мағынасы кафір деп беретін хадистер. Болмаса сахабалардың сөздері, ғалымдардың сөзі бар екені ол баршаға аян. Оны ешкім жоққа шығара алмайды. Кафір болды деп келеді. Бірақ жекелеген адамға келген кезде оны тағы ғалымдар ішінде бөлінеді. Ол намазын тастауы не себептен тастады деген сияқты. Жухудан ли фардиятиха, намаздың парыздығын мойындамай, бұндай намаз керек жоқ деген сияқты тастаған болатын болса. Болмаса исламнан ашық, яғни мұртат дейміз ғой, бас тартып, басқа дінге өтуге байланысты болатын болса, ол да талас жоқ. Бірақтан жаңағы адам бөлінсе де тахауынан, такасулан деген сияқты жалқаулықпен, немқұрайдылықпенен, яки болмаса білімсіздіктен тастап қоятын болатын болса, ол адамға күфір үкімін беруге ешкімнің хақысы жоқ. Ибн Қудам айтқан сияқты, тіпті айтқанда намаз тастаған адамға берілген үкімдер қатты айтқан өзінде біз сәләфтардан ешкімді көрген жоқпыз, сол үкімді бір жекелеген адамға орындағандарын дейді. Болды, намаз оқымайды екен, пәленше екен, түгенше екен деп үкім шығарып тастаған біз ешқайсысын көрген жоқпыз дейді. Сондықтан кейбір ғалымдар оны күфір ісін істеді, кейбір ғалымдар оны фасықтық ісін істеді деп айтқан сөздері бар. Жалпы бұл жерде біздің ұстанымымызға келетін болатын болсақ, оны кейбіреулер ойлап қалмасын. Егер біздер осы халықпен көп араласқаннан кейін сахибул байти бима адра бима фихи дейді ғой, үйдің егесі үйдің жағдайын көбірек біледі дейді. Осы елдің арасында өмір сүріп жатқаннан кейін, осы өзіміз қазақ деген халықтың арасынан шыққаннан кейін, олар не істі, не үшін істеп жатқанын біліп отырғаннан кейін, біз олардың мұсылманмы деген сөзі не тірек қыламыз. Ал енді исламдағы қағидаларды істемей жатқандығын көптеген біз олардың білімсіз екенін көзіміз жетіп отыр. Бұны әл-ұзр бил жахил дейді. Білімсіздікпен үзір беру дейді. Өйткені бұл халық кеше ғана кеңес өкіметінің қол астынан шықты, және бұл халық ислам ғалымдарынан алыста. Ислам ғалымдарынан алыста бұлай тұрсын, сәл ілімді үйреніп келіп, таратып жүрген, қызмет жасап жүрген адамдардың өздері бұл тақырыпта дауласып бір шешімге келмей жатқан болатын болса, білімім бар деген адамдар, осыны кішкене сәл білем деген тол білімдер, оны қарапайым халық туралы не айтуға болады? Мен бірдеңе білем деген адам намаз оқымаған адамның үкім беру туралы таласып жатыр. Қарапайым халық не айтады? Бірақтан біздің көзіміз көріп жүргені елмен араласуға байланысты, сен біреуге намаз оқимын деп барсаң, саған намаз оқытпаймын деп айтпайды ғой, дұрыс па? Бір мат алып келеді, мынау жуған едім, таза дейді, мынау жарай ма деп қояды. Болмаса бір бөлмесінге береді, шығып береді. Мына жерде намаз оқи бер деген сияқты. Яғни бұл жерде бір нәрсені көріп тұрмыз. Ал пайғамбарымыз кезіндегі мушриктерде егер бір сахабалар намаз оқимыз десе не істейтін еді? Тоқтататын. Тіпті адамзат баласының ең абзалы пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи намаз оқыған кезде не істеді оған? Намаздың үстінде. Үстіне түйіншек қарын төкіп тастады. Көрмейсің ба? Намаз оқыған құлды тыйғанды дейді. Яғни бұл жерде және бір ұқсас еместіктер бар. Түсіндіңіздер ғой? Енді пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи кезінде Құран оқыса сахабалар, олар не болды? Олар таяқ жегендер болды. Абдулла ибн Масуд Қағбан түбіне келіп Рахман сүресін оқыған кезде өлермен қыбырып тастады. Құран аятында келді. Құранды дауысты қатты оқымаңдар, және іштей де оқымаңдар, орта жол оқыңдар. Бұл не үшін? Сол мушриктер үшін еді. Қатты оқыса қарғыс айта бастайтын еді. Ей, оның үшін тамағың жыртылған деген сияқты бүкіл білетін қарғысын айтып шығатын. Бірақ өзің еститін не оқы деді. Ал қазіргі кезде Құран оқи бастасаң, олар не істейді?
тыңдайды. Шуламандар ей Құран оқыдыр деп қояды да. Және өзі айтады да Құран оқып берші деп. Дұрыс па? Өзі айтады Құран оқып берші. Атама дер, апама дер, ағасына дер, Құран оқып берші деп. Тіпті кейбір жерде Құран оқыған кезде ерекше құрметтерді көріп, әшейінде кимейтін орамалын сол кезде кигіш болып, еркек адамдар тақия таппаса басына салфетка қойып отырған нәрселерді көргенбіз. Бұл олардың сәл де болса не? Исламға бір иық беріп тұрғандықтар. Исламға бір иық беріп тұрғандар. Және сол адамдар пайғамбар саласын пайғамбарлы мойындайды, дұрыс па? Мұхаммед кім десең? Пайғамбар ғой деп қояды. Балалардың аттарын қояды, Мұхаммед деп, басқа деп, Құл Мұхаммед деп, сол сияқты аттарды қойып отырады балаларына. Ол атты құрметтеп. Ал пайғамбарымыз кезіндегі мүшриктер пайғамбарды мойындамады. Худайбия сүлхінде Мұхаммед Расулаллах десе, Расулаллах деген сөз алыпса, біз оны мойындамаймыз дейді. Өшіріп тастайды. Али айтады, мен өшірмеймін дейді. Өшірмесең доғбыр жоқ дейді. Біз оның пайғамбарлық екенін мойындамаймыз дейді. Ал біздерде оның пайғамбар екенін мойындайды. Егер осы халыққа барып, Құран кімнің сөзі десе, Аллахтың сөзі деп қояды. Дұрыс па? Одан бір берекет күтеді. Ауырса молдаға барып Құран оқып шипа іздейді адамдар. Ал пайғамбарымыз кезіндегі мүшриктер не деп айтты Құранға? Қаулул башар, адамның сөзі деді. Сихру юсар, сиқыр деді әсер етеді. Сиқыр деп үкім берді. Сол үшін осы тұрғыларды есептеп қараған кезде олардағы кетіп жатқан кемшіліктердің көпшілігі не? Білімсіздіктен болып тұр. Түсіндіңіздер ғой? Ал білімсіздіктен болатын болса, оларға үзір беріледі. Үзір беріледі. Сол үшін және біз айтамыз, мен мұсылманмын деп отырған адамға сен кафырсың деп ешқашан үкім бермеген емеспіз. Және де айта кетейік, кейбіреулер ойлайды екен, дарын бұны біреуден қорыққаннан айтты деген бір кейде сөз шығып қалады екен. Болмаса дарынға біреу жәбірлетіп, зорлатып айтып жатыр деген сияқты. Жоқ. Оны біз ғалымдардың сөздеріне қарай отырып, жаңағы осы тақырыпта айтқан, және халықтың ахуалын біле отырып айтқан сөздеріміз. Ал енді бұл жаңағы жалпы мәселеге келетін болсақ, намаз оқымаған адам, оның үкімі қандай? Мұсылман ба, мұсылман емес пе деген тақырыпта біз ғалымдардың сөздері бар деп айтып кеттік. Бірақ жекелеген адамға келген кезде олар шарттар қойған. Дұрыс па? Шурут дейді, шарттар болу керек, ол сәйкес болу керек. Мауани кедергі болып қалмау керек. Олардың түсінігінде намазға байланысты. Иститаб деген нәрсе бар, тәубеге шақыру деген бар. Истифсар халын анықтау деген нәрсе бар. Лану кафархан или барлы истифсар жағдайын анықтамайынша ешкімге күфір үкім шығармаймыз дейді. Оған қазы болады. Ілім егесі болады. Бұл қағиданың бәрін кім істейді? Кім істейді? Сол үшін біз емес екенбіз, оларға үкім беріп тастайтын, бірақтан бұл жердегі ешқандай зорлықсыз, ештеңкесіз, ешкімнің жәбірлеуінсіз, бір нәрседен қорқудан емес, біз мұсылманмын деп тұрған халықты мұсылман деп есептейміз, ал олардың діндегі білімсіздіктерін оларға үйретуді өзіміздің мойнымызға парыз деп және есептейміз. Енді осы жерде және бір нәрсе айтып кетейік намазға байланысты. Ол мәселе намаз, мен мұсылманмын деп. Бір адам мұсылман деген адамдар айтып жатырмыз. Естеріңізге айтып қояйық. Ал-аслу фиман янтасибу лил ислам бақау ислами деген ғалымдар сөзіне сүйене отырып. Основа, кім өзін исламға барып тіркеген болатын болса, мен мұсылманмын деп бастаған болатын болса, мұсылман деп әңгіме айтамыз дейді. Түсіндіңіздер ғой? Мұсылман деп айтамыз дейді. Бұл жерде. Бірақ бұл деген сөз намазға нем құрайды қарауға алып келуге тиіс емес. Түсіндіңіздер ғой? Мұсылман намаз оқымай қойса, мұсылман болса болды деген нәрсе алып келетін болса, бұл иржа болып кетеді. Муржияның үкімі болып кетеді. Өйткені қай жерде намазға нем құрайды қаралды, сол жердің бәрінде мұсылмандар намаз тастап қойған. Адамда сондай сәл бір пендешілік бар. Нәпсіге еріп кету бар. Енді ештеңе етпейді десең, намаз оқып жүрген адам өз намазын тастап қоюы мүмкін да. Намаз оқымай жүрген адам былай тұрсын, бастамақ тұрмақ. Намаз оқымайтын адамның намазын бастауы емес, намаз оқып жүрген адамның намазын тастауы көбейіп кетеді. Ол да өте қатерлі нәрсе. Сол үшін ахаммияты сала, намазың маңыздылығын әрқашан білуіміз керек. Енді қараңыздар, ғалымдар намаз оқымайтын адамға
кафір, фасиқ деп таласты дейге. Біреу кәпір деді, біреу пасық деді. Екеуінің қайсы әдемі сөздің? Ойлаңыздаршы. Қайсы? Ой, керемет, тайып, машалла деп біреу айтты ма? Тамаша, намаз оқымаса, жүрегі керемет оның. Намаз оқымай қойсын, бірақ оның намаз оққаннан артық деп айтқан біреу бар ма? Бәрібір адам қатерде. Түсіндіңіздер ғой? Бәрібір адам қатерде. Намаз оқымай қоюға болады деген ешқандай бір себеп туғызбайды. Ол жерде. Сол үшін егер Құран аятына келетін болсақ, Аллах Құран айтады: "Фавайлул лил мусаллин аллазина хум ан салатихим сахун". Уайлун болсын сондай намазхандарға дейді, намаз оқымайтындар емес, намазхандарға аллазина, олар қандайды? Ан салатихим сахун, намаздарынан немқұрайды, ұмытып. Оқиды, оқымайды, бастайды, тастайды. Қазақша айтқан кезде кей намаз. Бейнамаздар былай тұрсын, кей намазды бірді оқиды, бірді оқымайды. Сондай адамға Аллах тағала Құран аятында не деп айтты? Уайлун болсын, қасірет болсын, лағнет сөз, тозақтың бір шұңқыры деп келеді кейбір тәпсірде. Субханалла. Кімге? Намазды оқиды, бірақ намазға немқұрайды қарайтын адамға. Онда намаз оқымайтын адамды немен сүйіншілейміз? Қандай кереметпен сүйіншілей аламыз? Оқымай-ақ қой, сен істеп отқан ісің намаздан артық қой деп кім айта алады? Кім айта алады ол жерде? Жаңа Құран аятына келеді: "Фахалафа мин ба'дихим халфун", олардан кейін бір қауымдар келді. "Адаус салата", намазды зая қыла бастады дейді. Сәләфтан жеткен тәпсірге қарайтын болсақ, намаздарды матаракуха куллиян дейді. Намаз толық тастап кетті демейді. Уақытын өткізді дейді. Қалай болса солай оқыды дейді. Уаттабау шахават, шахватқа еріп кетті дейді. Өйткені намаз тастай бастасаң, күнәға бейім бола бастайсың. Намаз оқымайтын адамдардың ішінде күнәдан өзін сақтаулары өте аз. Намаз күш береді күнәдан сақтауға. Инна салата танха анил фахшаи вал мункар, намаз адамды үлкен кіші күнәдан тосады деген аят бар. Иннал инсана хулиқа халуа ида массаху шарру жазуа ида массаху хайру мануа. Адам сондай бір төзімші жаратылған, оған бір жамандық келетін болса, сабырсыздық танытып, шағымын айта бастайды. Жақсылық келсе, сараң болып шығады. Иллал мусаллин, бірақ намаз оқитындар ондай емес дейді. Намаз адамның ақлағын, тәрбиесін бәрін жөндей бастайды. Ал енді намаз оқымасаң, онда сенде ақлақсыздық пайда болады. Төзімсіздік, шыдамсыздық, сабырсыздық, тәкаппарлық деген нәрсе ауылына жол ашылып кетеді. Сонда аятта келеді: "Фахалафа мин ба'дихим халфун адаa'ус сала", кейін бір қауымдар пайда болды. Намазды зая қыла бастады, немқұрайды болды, қаза қылып оқитын болды. Уаттабау шахват, шахватқа еріп дейді. Фасауфа ялқауна ғайя, олар ғойға тасталынады дейді. Ғойды бір тәпсірде келеді: уадин фи жаханнам, тозақтағы, жаханнамдағы бір шұңқыр дейді. Тозақ деп келеді. Несі жақсы? Несі жақсы? Бұл кімдер? Бұл кімдер? Намазды бірде оқып, бірде оқымай жүр адамдар. Біз оларға кафір деп айтқан жоқпыз. Бірақ жазасының ауыр екенін ескертіп қойғымыз келеді. Және айтамын, мен мұсылманмын деген кез келген кісіге, қазақ болсын, өзбек болсын, ұйғыр болсын, мен мұсылманмын деп тұр ма? Дін істерін құрмет деп жатыр ма? Бірақ оның кейбір істерінде ширкісі бар, кейбірісінде күфірісі бар, білімсіздік бар, істеп жатыр, оны білімсіздіктен істеп жатыр. Мен мұсылман деп тұрса, біз ешкімнің мәжбүрінсіз, ешкімнің зорлығынсыз оны мұсылман деп мойындаймыз. Бірақ сол намаз оқымай жүрген мұсылмандардың намаз оқымағандығы үшін кейбір намаз оқымағандарға, болмаса намазды зая қылған адамдарға, оқиды бірді, қалай болса оқитын адамдарға берілген жазадан өзіміз де шошимыз, оларға хабар бергіміз келеді. Ол бейнамаздықтан алыс болулары үшін. Бейнамаздықтан алыс болулары үшін. Сол үшін оған қатты көңіл бұрулары керек, намазды оқуларға тиісті, оған қалай болса немқұрайды қарау мүмкін емес. Сондықтан ертең қияметтің күнінде қияметтің күнінде ең бірінші сұрақ намаз жайында болады. Иза салахат, дұрыс болды ма? Сұраса, қалған ісің дұрыс болады. Уа ида фасадат, дұрыс болмады ма? Қалған ісің дұрыс болады. Сол үшін намазын оқымай, біреуге білім жетпей, жағдай болмай, кеңес өкіметінде өмір сүріп өтіп кетті, мейлі намаздан тыйды. Оны ілімі Аллахтың алдында.
Бірақ мынандай заманда намаз оқуға саған мүмкіндік берілген кезде, өкіметтің өзі мешіттеріңді соғып беріп жатқан кезде, имамдар ақиқатқа шақырып жатқан кезде намаз оқымауға өзір айту, ол өзіңді өзің алдаудан басқа түк емес. Ертең ол Аллахтың алдына барған кезде әкең де, шешең де саған намаз оқымай ақ қойсаң болды, еңбегің адал ғой деген молдаң да көмектеспейді. Сонда бұның намаз оқымаудың қатерінің де ауыр екенін естен шығармаған өте дұрыс болады екен. Ой, тұз зака және зекет беру дейді. Зекет беру, енді бұл малдан жаңа парыз болған садақаны айтып жатырмыз бұл жерде. Садақалар бөлінеді, нәпіл, адам қалаған уақытында береді. Ал зекет дегеніміз оның малының нысапқа толып, сол нысапқа толғаннан кейін ол жаңағы байлардың өзінің мал дүниесінен кедей кепшіктердің хақысын беруі. Ол кедей кепшікті мұқтаж дегеніміз енді Тәубе сүресінің 60-шы аяты ма, сода келеді. Фуқара, пақырлар, масакин, міскіндердің араларын бөледі. Енді пақыр деген мүлдем түгі жоқ адам. Ертең не жер білмейді. Міскін деген енді тіршілігі бар, ертең не жейтін адам, бірақтан жеткізе алмайды. Анаған тартса, маған жетпейді деген сияқты, басын жапса, аяғы ашылады деген сияқты. Міскіндер, уәл-амин алейха, болмаса сол зекетті таратумен айналысатын адамдар, оған да ол нәрсені алуға болады, жүріп тұрғаны үшін. Өйткені зекет тарату маңыздылығын қараңыздар. Зекет тарату маңыздылығы соншалықты, зекетті таратып жүрген адам бай болса да оған үлес беріледі содан. Маңызды. Өйткені бұл жұмыс қалып кетпеу керек та. Оны біреу істеу керек, оны біреу тарату керек, оған уақытын бөлу керек. Өте маңызды болған үшін. Жаңа уәл-амин алейха деп келеді. Және де зекет берудің жаңа біреусі уәл-муаллафату құлубухум, жүректерін дінге шақыру үшін, жұмсарту үшін мұсылман емес адамдарға қазір оған бір кішкене сыйлық жасасам, дінге кішкене жақсы болады ау деген ой болатын болса, сөзін тыңдайды десек, онда зекеттен оған да беруге болады. Ханафи мазхабында кейбір кітаптарында жаңа осы 8 адамға берілетін, сол муаллафату құлубухумды алып тастағандары да болған. Өйткені ислам діні уже мәртебеге ие болған, біреудің жүрегін жұмсартуға мұқтаж емес дейді. Кірсе кірді, кірмесе қойыпты дейді. Біз оларға зекетті беріп әуре болмаймыз деген сөздер де бар екен ханафи мазхабының ғалымдарының ішінде. Одан кейін құл азат етуде. Демек енді біздің заманымызда құл азат ету жоқ. Кейбір ғалымдар айту бойынша мұсылман кісі жазасыз түрмеге түсіп қалатын болатын болса, оны түрмеден шығарып алу үшін жұмсалған ақша да соған кіреді деген ұғымдар беретіндер бар екен. Одан кейін және де біреусі ғаримин, қарызға батқандар, біреу қатты қарызға батып құла алмайтын болса, зекеттен оған беріп, қарыздан құтқаруға көмектесуге болады екен, болып табылады екен. Және де кейбір ғалымдар айтады, осы жерде фисабиллах деген және бар, Аллах жолында дейді, Аллах жолына жәбір кіргізетіндері бір жас жігіт үйленгісі келіп жүр, шахуаты көтеріліп бара жатыр, бірақ бұның қаражаты жоқ үйленуге дейді, соған дейді қаражат беріп үйлендіріп жіберуге де болады дейді зекетпен. Ондайды көмек жасауға болады екен. Үйлене алмай жүр, ниеті дұрыс, ақылағы дұрыс, діні дұрыс, жаңағы бар үйленем десе шамасы жоқ, оған да зекеттен ақша беруге болады. Мынау бір артист шақырған емес, тойына. Яғни барып қыздың мейірін беруіне, кішкене ішіп жейтін қонақтарына бір нан су қоюына деген сияқты нәрселер халал болған нәрселерді, ысырап болған нәрселерді емес, түсіндіңіздер ғой? Сол күйінде оған да беруге болады деп келеді екен. Одан кейін Аллах жолда қалып кеткендерге, жолдың баласы деп қойып, жолда қалып бір жерге барды да қайтамай қалды, оған қайтуына көмектесуге болады зекеттер екен. Міне осы фаида фаалу залика, кімде-кім осы нәрселер істеген болатын болса, таухидты түсінсе, пайғамбарын мойындаса, намазын дұрыстап оқыса, зекетін берген болатын болса, зекеттен шамасы келген нәрселерге адамдарға парызған болады. Шамасы келмесе зекетте парыз емес. Фаида фаалу залика, кімде-кім осы нәрсе істеген болса, асама минни димаъахум, олар менен дейді, өзінің қандарын, малдарын қорғаған болады дейді. Яғни олардың уже малына мен мұсылман деген адамның жаны, малы, ары харам. Осыны естен шығармаңыздар. Пайғамбар осыны адамдар көп жылған қажылық кезінде айтқан, мұсылманға жаны, малы, ары харам. Осы үш үлкен нәрсе. Біліңіздер, себепсіз біреудің мұсылман дүниесін қалай болса жарата беруге болмайды, ұрлап алуға болмайды деген сияқты. Болмаса себепсіз мұсылманның қанын төгуге болмайды. Себепсіз мұсылманның сыртынан ғайбат өсек айта беруге болмайды. Харам бұның бар, өте қатты тыйым етілген. Илля би хаққил ислам, тек ислам хақысымен ғана. Ислам хақысымен деп отқаны бұл жерде қандай нәрсе? Мұсылман болды, оған уже қанын ешкім төгуге хақы жоқ. Бірақ мұсылман адамның кей кезде қан төгіліп қалған қандай жағдайда? Әс-сайбу-зәни айтқанда жасы үлкен кісі, бала шағасы бар, әйелі бар, зина жасайтын болатын болса. Шариғат бойынша он таспен ұрып өлтіріледі. Бірақ бұл осымен үкімет ететін мұсылман елдерінде ғана. Түсіндіңіздер ғой?
сонымен үкімет ететін мұсылман елдерінде ғана болады. Екінші, мысалға бір кісі бір кісіні өлтірген болса, диет деп қояды, құн талап етеді. Кісі кісіні өлтіріп қойды. Не соның өлтірген үшін ана адам өзі өлтіріледі, болмаса туыстары келісіп жатқан болса, еркек адам болса 100 түйе құнын төлеу керек болып қалады. Әйел болса жарты жаңағы құны болып есептелінеді екен. Болмаса кім дінін тастаған болатын болса, ман баддала динаху фақтулуху деп келеді. Кім дінін айырбастаса, басқа дінге оны өлтіріңдер деп келеді екен. Сондықтан бұл нәрсе ол толық үкім ету, басқару жүйесі мұсылманша болған елдерде істелінеді. Өйткені оған қазы керек, оған мемлекет басшысының үкімі керек болады. Оны әрбір адам жекелеген пәленше мен ағам өлтірді, мен оны өлтіремін деген оған ешқандай хақысы жоқ. Түсіндіңіздер ғой? Пәленше зина істеді, оған жаза беремін деген ешқандай хақысы жоқ. Ол шариғатқа дұрыс нәрсе істеп жатқан жоқ. Өйткені оның қазысы бар, оның есебі бар, кәдімгі өзінің процесі бар. Ол да шариғат бойынша істелінуге тиісті болып табылады екен. Ва хисабухум алаллахи таала. Енді олардың есебі Аллах үшін дейді. Яғни біз сыртына қарап, біреу ла иляха илlallah Мұхаммад расулуллах болды. Намаз оқыды, зекет берді, болды, біз үшін мұсылман. Ол мұнафиқ, ол қорқып істеп жатыр, үйтіп жатыр, бүйтіп жатыр деген сөз айта алмаймыз. Жүрегін Аллахқа тапсырамыз. Бізге сыртқысы. Аллахтың алдына барып өзі береді, ол шын істеді ме, өтірік істеді ме, соған қарай Аллахтың алдынан сыйын алады, болмаса жазасын алады. Аллах Тағала әйтеуір әрқашанда мұсылмандарға жақсылық нәсіп етсін деп Аллахтан тілейміз. Осы бір хадисімізді енді осыдан бір не қылып қойып, Аллах Тағала білмеген нәрсемізді баршамызға білдірсін, ұмытқан нәрсемізді есімізге салсын. Аллах Тағала ел жұртқа тыныштық берсін. Аллах Тағала баршамызды Аллахтың жолына хикметпен, көркем уағыздармен шақырушылардан болуымызды нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк.